Төлегеннің даңқын естіп, Төлегенді Қыз Жібекке қосайын деп отарда жатып шыққан жер екен дейді. Отарда жатқан ай қаршығаң бір бедеуге мінеді, Алладан пәрмен тілдеді. Ойлау жерден нұрғытты, тегіс жерден сырғытты, аяңдамай желеді. 80 жігіт елшіге іркілместен келеді, келте сөйлей береді. Есіктің алды белдейді, белден көшкен ел дейді. 80 жігіт ішінде Базарбайдың баласы Төлеген мырза кім дейді. Ақпақ ұлпа жасылды, 80 жігіт ал сонда Төлегенді жасырды. Мінген атың дөнен, көкке тойған көбеңді, біз білмейміз қаршекау Төлеген мырза дегенді. Уай, ассалаумағалейкум, бек жігіттер, сайланған бәрің бірдей бек жігіттер. Сайланып шыға қапсыз, тобыңызбен сөйлеп тұр сөзің болса, өй жігіттер. Үйірін қысырақтың жау қалдырып келемін, сұрау салып мен сұраушы. Күн көріп жүруші едім өнерменен, төтелеп келдім сізге кемерменен дедім де, қараларын Жанай шаптың баласы Базарбайдың дегенменен. Төлеген осы құртша жасырынып, Төлеген кімнің ұрлап хақын жеген ай. Шатырда жатқан ай Төлеген көтеріп басын алады. Мен едім Базарбайдың Төлегені, Алланың шыныменен сүйген құлы. Қаршекең танып тұрып келмейтұғын бар еді ау Төлегеннің неден міні. Мен едім Базарбайдың Төлегені, қозының ерте туған көбегені. Қаршекең сәлем берсе қарамайтын бар еді ау Төлегеннің неден міні. Уай, қаршығадай еріңіз тоғынан асқан ер еді. 80 жігіт елшіден Төлегенді көреді, көрпе сөйлей береді. Есіктің алды белдейді, белден көшкен ел дейді. 80 жігіт ішінде Базарбайдың баласы Төлеген мырза сен дейді. Нәсіліңе қарасам хан патшамен тең дейді. Мен жайымды айтайын, алтын шектің елінде Сырлыбай ханның уәзірі қаршыға жыршы мен дейді. Мен бір сұлу айтайын, патшамыздың жалғызы, аты Жібек, сұрасаң кереметін көр дейді. Елге берген олжадан екі жорға бер дейді. Төлеген мырза сен болсаң кел соңымнан ер дейді. Төлегендей мырзаңыз қаршығадай ақынның бұл сөзін мақұл көреді. Айдап жүрген жорғадан екі жорға береді. 80 жігіт елшіден 5 жігітті бөледі. Өзгесін елге қайтарып қаршығамен ілесіп Ақжайыққа жөнелді. Балық шығып ойнайды айдынды көлдің шетіне, адам қарап болмайды ертелеген бетіне. Бектер мінген сұрғасқа чаба алмасаң ұрбасқа, батырлық ерлік кімде жоқ, қашықтың оты бір басқа. Төлегендей мырзаңыз белім буды тұрмасқа. Уай, сұлудайын ай сыланған, сұңқардайын таранған сұлуда Жібек қайда екен? Көш алдына қараса бір қыз кетіп барады, шытыра көйлек етінде, нұр сәулесі бетінде, айырып қойған кекілді қордың қызы секілді. Өзі 14 жасында, 11 қыз нөкер қасында. Базарбайдың Төлеген артынан келген қаршыға Жібек емес деген соң онан да өтіп жөнелді. Онан да өтіп Төлеген атқа қамшы салады. Тұлпардан туған көк жорғат көзі оттай жанады, сымға тартқан күмістей сүмбідей болып жарады. Тағай қасты бір көшке көш алдына қараса бір қыз кетіп барады. Таң мезгілі болғанда Шолпаннан туған жұлдызы киген алтай қырмызы, осындай болып туар ма адамзаттың бір қызы? Құнан қойдай ойқастап, дөнен қойдай бой тастап, талма түстің шағында бір қыз кетіп барады. Базарбайдың Төлеген атының басын бұрады, әңгіме дүкен құрады. Осы ма деп қыз Жібек қаршығадан сұрады. Әзілді айтып іледі, езуді тартып күледі. Бұл емес деп қыз Жібек одан да өтіп жүреді. Уай, сұлудайын ай сыланған, сұңқардайын таранған сұлуда Жібек қайда екен? Көш алдына қарасам бір қыз кетіп барады. Орта бойлы дембелше, алтыншы кәмдел жиденше, сипатына қарасаң бұрынғы қыздан өзгеше. Алтыншыны кеседей екі көздің шарасы, сымға тартқан күмістей он саусақтың саласы, толған айдай толықсып, ақ сазандай бұлықсып бұралып кетіп барады. Неше алуан қылықсып сөйлеген сөзі мәзәлі, ақ замзамның суындай аузынан шыққан лебізі, Сары алтынның буындай, екі көзі жалтылдап, патшаның алтын туындай. Осы екен деп қыз Жібек жана салай сұлудың қасына жетіп келеді. Базарбайдың Төлеген атының басын бұрады, әңгіме дүкен құрады. Осы ма деп қыз Жібек қаршығадан сұрады, әзілдеп айтып іледі, езуді тартып күледі. Бұл емес деп қыз Жібек одан да өтіп жүреді. Уай, Қаршығамен Төлеген жағалай салды өзенді, бір көрмекке Жібекті Төлеген мырза кезенді. Сол уақыттар болғанда бір көз шықты түбектен, көш алдына қараса бір қыз кетіп барады. Қара жорға мінгені, қара торға кигені, екі көзі сүрмелі, қыз іздеген Төлеген жоқ еді сірә көргені. Базарбайдың Төлеген артынан келген қаршыға Жібек емес деген соң онан да өтіп жөнелді. Онан да өтіп Төлеген қаршығамен Төлеген тау басында қарағай Төлегеннің мінезі болып кетті балатай. Салтанатты сәулетпен 11 қыздан өтеді, бірі де қалды жарамай. Сол уақыттар болғанда бір көз шықты түбектен, көш алдына қараса бір қыз кетіп барады. 30 түйе жетелеп сары мая бүлектен, мұрындығы сары жез, бұйдасын ескен жібектен, толған айдай толықсып, ақ сазандай бұлықсып, бұралып кетіп барады. Неше алуан қылықсып ай, онан да өтіп ай Төлеген атқа қамшы салады. Тұлпардан туған көк жорғат көзі оттай жанады, сымға тартқан күмістей сүмбідей болып жарады. Тағай қасты бір көшке, көш алдына қараса бір бәйбіше нұр жүзді көшті тартып барады. 200 түйе қазына, қызыл алтын сандығы, ақ жүністі перідей, күрк раушан бағындай. Жазғы қатын демессең, қартайса да білгері, әлі қыздың салдығы асылдай болып есілді, нұрдай болып шешілді. Айдың өткен нешесі, ай қараңғы кешесі, әйел демесең, әлі қыздың мүшесі. Жібектің тапқан шешесі, әкі болған қаршыға Жібек қайда кеткен деп шешесінен сол жерде сылтауратып сұрайды. Шешесі сонда сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді. Жібек бұрын кеткен деп, болжам жерге жеткен деп, күшпен бірге жүргенде бетіме тозаң түйер деп, көкпа өскі күймемен қазаннан тұрып кеткен деп, шешесінің сол жерде бұларға берген жауабы уай. Найза салмай ай қолынан, желі тұрып оңынан, ай мүйізді қошқардың бөрі тартар қоңынан. Төлеген сонда жөнелді, кеткен Жібек соңынан. Базарбайдың Төлеген енді біліп түйінді, асылда киім киінді, бағымды алла басқын деп пірлеріне сыйынды. Атқа салды сәндікке төгілдіріп кілемді. Базарбайдың Төлеген келгеніне өкінді. Тұлпардан туған көк жорғат ор қояндай секірді, құланды атты қодықты, көлденді тартып борықты, ардан еше қоныпты, жетемін деп зорықты. Бір көруге Жібекті Төлеген мырза шонықты. Шапса балта көтерме шағырыл таудың тасына, нелер келіп не кетпес ер жігіттің басына. Жеті қырдан асқанда сылдыраған қоңырауды естіп сонда құлағы көк жорғатты ағызып жетіп бір келді қасына. Уай, кім бар ау бұл күймеде дауыстады, ақылын ашуменен тауыспады. Төлеген үш қайтара шақырса да қыз Жібек сөйлесуге намыстанды. Төлеген сонда тұрып қапа болды, өзінің елін ойлап іші толды. Қызды өз елінен ер ұрқан қайран басым бұл жерде бекер болды. Сол уақытта қаршыға жетіп келді, батына қамшы басып бекпіндетіп. Мына қыз жауап бермей қапа қылды, жүрген соң өз елінде сәулетімен. Қаршыға сонда сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді. Ұядан ұшқан балапан қанаттарын тарайдым, асыл туған анадан әрбір іске жарайды. Сенің үшін қарағым тігемін алтын сарайды. Ертіп келдім бір жігіт табылайық өзіңе, нұр жігіттей сөзі бар, бал шекердей бөзі бар. Талай бекзат көріп ем, мыңын жисаң осының жетпейді басқан ізіне. Басыңды көтер Жібекжан, еңбегің бетер еш болып ай. Жібек сонда сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді. Көке болмай жерге кір, байтауып маған әкел деп, қашан айттым өзіңе, жөндеп баққым малыңды, бет алдыңа сандалмай, екі тайға ұялмай, мені сатып сыртыңнан, не бетіңмен сөйлейсің, көрінбей жөнел көзіме. Уай, Қаршыға сонда сөйлейді, сөйлегенде бүйдейді. Рас менің Жібекжан, екі жорға балғаным, неге айтайын сөзімнің расын айтпай жалғанын. Төлегенге дос болып, екі жорға мен алдым, көңілің маған қош болсын, ертіп келдім бір жігіт, табылдай көзіңе, нұр жігіттей сөзі бар, балшекердей бүзі бар, талай бекзат көріп ем, мыңын жисаң осының, жетпейді басқан ізіне, басыңды көтер Жібекжан, еңбегің бетер, еш болып ай. Сұлудайын ай, сыланған, сұңқардайын таранған сұлу да жібек қайда екен? Қыз жібектің құрметі, жаһаннан асқан сәулеті, ләйім мәнжім болмаса, өзгеден артық келбеті. Үш қызы бар қасында, өзі 14 жасында, қыз жібектің дидары, қоғалы көлдің құрағы, көз сипатын қарасаң, бектер мінген пырағы, дүрия гауһар сырғасын, көтере алмай тұр құлағы. Қыз жібектің ақтығы, наурыздың ақша қарындай, ақ бетінің қызылы, ақ тауықтың қанындай, екі беттің ажары, жазғы түскен сағымдай, білегінің шырайы, айбалтаның сабындай, төсінде бар қосанар, нарбураның санындай, оймақ ауыз құмар көз, іздегендерге табылдай, өткірлігін байқасаң, ұсталар соққан кетпендей, нұр тұқымын екендей, екі ауыз сөз сөйлесең, мұратына жеткендей, тірісі түгіл жібектің, өлгін адам қайрылып, бетіне келіп өпкендей, қыз жібекті Төлеген ақылменен танып тұр, көзі мейірі қанып тұр, белі нәзік талып тұр, тартқан сымнан жіңішке, үзіліп кетпей, нағып тұр ай. Кетті дейді. Ой.